Іргесі бері келді, ешқашан жау да, дау да ала алмаған. Бүгін Қазақстан халқының бірлігі күні. Ұлан ғайыр даланы мекендеген ұлттар мен ұлыстар бір әулеттей ұйысып, тату тұрып жатыр, бірлікте өмір сүріп жатыр. Үй ішінен үй тігіп, бір-бірімен қырқысып, бет жыртысып, берекесі қашқан ел қаншама. Бұл ретте Қазақстандағы мамыражай өмір өзгелерге өнеге. Қазақ сахарасындағы татулықтың тамыры тереңде. Бүгін осылай деген мемлекет басшысы күллі жұртты Қазақстан халқының бірлігі мерекесімен құттықтады. Мерейлі татулығымыз, берекелі байлығымыз деп жалпақ жұртты бірлікті берік ұстануға шақырды. Алматы шаһарында достық мерекесіне орай үлкен салтанат өтті. Алматының ауа райы қашанда мамыражай. Жазғытұрым тіпті жайнап сала береді. Бүгін аспанды сәл бұлт торлады, бірақ тамшытанбады, бірлікті ойының шырқын бұзбайын дегендей. Табиғат ана да татулыққа қашан да жақ. Осы бірліктің арқасында, түсіністіктің арқасында небәрі 20 жылдың ішінде тәуелсіз ел құрдық. Қазақстанымызды бүкіл дүние жүзіне әйгілі халық, әйгілі мемлекет жасадық. Экономикамызды көтердік. Халықтың әл-ауқатын жақсарттық. Шығыстың барыстары деп жүретін мемлекеттердің қатарына кіріп, былтырғы жылғы олардан озып, жан басына шаққанда 11 мың доллардан артық табысы бар мемлекет болдық. Шығыс Еуропа мемлекеттерімен тереземіз тең болды. Дүние жүзінде Қазақстанның мерейі үстем болды. Осының барлығы еліміздің бірлігі, татулығы, тәттілігінің арқасында. Қазақтың жетігені жет шекті, кәрістің паягымының 12 қылы бар. 12 түрлі сырлы үн шығарат, ал мына аспап дауылпазға келін кірейді. Қай ұлттың да бір-біріне болмысы жақын, мәдениет астарлас. Ұлттарды алдымен тарих тағдырластырса, ол өнер жақындастырады. Ниет бір жерден шықты. Татулықтың арқауы сенім деген тұғырға бекіді. Тарих бізді көп ұлтты қылып жаратты. Көп ұлтты қылып жаратып қана қойған жоқ, достық, мейірбандық, кең пейілдік секілді мінезді де дарытты. Өзге ұлт өкілдері Қазақстанды ортақ отаным деп санайды. Біз ешкімді ешқашан бөле жарған жоқпыз, бізде бәрі ортақ. Біздің отанымыз бір, еліміз бір, тілегіміз бір, жүрегіміз бір. Қазақтың бұл үлкен әлемде жалғыз ақ отаны бар, ол Қазақстан. Сол Қазақстанды сүйіп өркендету үшін елдің, қазақтың бірлігі керек. Бір жеңнен қол шығарып жұмыс істеуіміз керек. Мына аласапыран заманда дүниеде не болып жатқанын көріп отырсыздар. Осыған қарап біз бірлікті нығайта түсуіміз керек. Қанша қиыншылық белестерден біз өттік. Совет одағы күйреді, екі дағдарыс болды. Барлығының да Қазақстан аман есен өтті. Қазірде төңірегімізде дүние жүзінде болып жатқан неше түрлі алдымызда тұрған қиыншылықтар бар. Соның барынан өтіп шығып, ел болу үшін, жұрт болу үшін, ұрпағымызға өркендеген өскен елді қалдыру үшін осы бірлігіміз болу керек. Менің биылғы жылға айтқан жолдауымда кешегі ассамблеяда айтылған сөзді халыққа не керек? Халыққа ең бірінші жұмыс, сол бағдарлама орындалып жатыр. Екінші қол жеткізілетін баспана, ол шешіліп жатыр. Денсаулық сақтау, жастарға білім беру, осы мәселелермен мемлекет жұмыс істеп жатыр. Барлық халық бірігіп жаппай қолдайтын болса, бұған да біз қол жеткізетін боламыз. Халқымыздың жағдайы бұдан да жақсы болады, ол үшін барлық жағдай бар. Бүгін барлық ұлттың баласы бірігіп үлкен татулық тойын тойлап жатыр. Ел аумағында 800-ден астам ұлттық мәдени орталық атсалысып жатыр бірлік мерекесін атап өтуге. Өнерпаздар шыр айналып тойдың көрігін қыздырды, қызылды жасылды қойылым көпті бір марқайтып тастады. Әр ұлттың өкілінен құралған өнер ұжымдары алдымен бөлек-бөлек өнер көрсетті. Кейін әнді де бірігіп салт, биді де бірігіп биледі. Шар тарапқа осы қасиетімнен үлгі ал дегендей. Қазақ, орыс, украин, болгар, молдаван, кәріс бәрі-бәрі бір-бір сөре соққан. Татулық тойына деген кәдесін үйіп төгіп сонда қойды. Жеті ата жүйесінде өмір сүрген қазақ басқа халықтармен араласқанын өздеріне қуаныш санайды, бақыт санайды. Және солармен бірге өзіміздің Қазақстанымыз гүлденуінде
жақсы жағдай жасап отырған мемлекетімізге де риза, үкімет елбасымызға да риза. Войну нас соединила единство. Сұрапыл соғыста біз қарудың күшімен емес, бірліктің арқасында жеңімпаз атандық. Ниет бір жерден шыққан соң жауға тойтарыс бердік. Мен үнемі біз жеңдік деп емес, бірлік жеңді деп жүрем. Бәріміз біріміз үшін деген осы ниетке көлеңке түспесе, алар асуымыз әлі алда болатыны сөзсіз. Бүгінде достықты ту етіп, бірлікті жыр еткен Қазақстан халықтарының мызғымас достығы мәңгілік жасай берсін. Ынтымақ берекесі құтты болсын ардақты қазақ елі. Бүгін мемлекет басшысы оңтүстік шаһардағы құрылысы жуырда ғана аяқталған Алмалы сауда орталығын аралап көрді. Бұл республика алаңында орналасқан жерасты дүкендер желісі. Жалпы алаңы 25 мың шаршы метр, қауіпсіз, жер сілкінісіне шыдас береді. Орталық алаңдағы жаңа нысанда қазірден ақ кісі қарасы көп. Жәнегүл Төлеміс, Мұрат Байгереев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.